Ауылдағы үйді жинап болғаннан кейін осылай қырдағы үйді жинадық. Жан жағын, шөптердің бәрін тазалап, жұлып, жолдасым, қызым үшеуміз. Мына жерде енді маған отырып жұлу, бүйтіп андай қылу удобно болған жоқ. Сол себепті бәрін шауып шықтым. Жолдасым арқамнан жинап шықты, мен сыпырып бердім. Ол мусорлардың бәрін алды. Менің қасымда көмекшім бар, Мөлдір деген. Осындай көмекші барлықтарыңызға жұғысты болсын. Енді қырдағы үйді жан жағын тазалап, жинап отырамыз осылай. Өзі қурап, өзі жоқ болып кетеді деген жоқ бізде. Сол себепті жолдасыма рахмет, көмектесіп жүрген, қолдап кетіңіздер.